Консультацияға келген науқастардың жиі шағымдары ол ұзаққа созылған жөтел, жиі суық тигізу, жалпы әлсіздік. Нәтижесінде науқастарда иммунитет әлсірейді, өкпедегі қабыну ұзаққа созылады, ал шаршағыштық созылмалы түріне ауысады. Анализдерін талдау барысында ең жиі кездесетіні ол Д дәруменінің дефициті немесе төмендеуі. Науқастарды сұрастыру барысында көп бөлігі Д дәруменін өз бетінше қабылдаған. Аптасына 1 рет, 2 күнде 1 рет, болмаса кей науқастар интернеттен қарап дозаларын анықтайды. Ем тиімсіз. Біз науқастардан Д анализін алдық, нәтижесі төмен екені анықталды. Әр науқасқа жеке есептелген Д дәрумені тағайындалды және де өкпе реабилитациясының арнайы жаттығулары түсіндірілді. Емнің нәтижесінде науқастарда шаршағыштық азайды, жиі ауырсыну және де жөтел басылды. Көп адамдар Д дәруменін өз бетінше қабылдайды. Ем тиімдісі Д дәруменіне анализ тапсыру және де консультацияға келу.